қазіргі күнде бүкіл ауруханаларда 38 науқастар емделіп жатыр. Барлық науқастардан ерекше лабораториялық анализдер алынды. Қазір диагностика өткізілуде. Уханьда қалған біздің студенттер шығарымыз керек. Қалған студенттерге шектеу жоқ, олар басқа қалаларда, олар өз еркімен қайтып келе алады. Түсіндім, олар мәжбүрлі түрде қайтарылады. Ухань жоқ, өз еркімен. Егер біз қазір 98 студенттердің барлығын сөйлесіп жатырмыз. Арасында қайтпаймыз деген студенттер де бар.